Елордада Астана күні қарсаңында дәстүрлі велошеру жалғасын тапты. Мақсат салуатты өмір салтын насихаттап жастардың спортқа деген қызығушылығын арттыру. Шеруге қатысқан 2000-ға жуық велошабандоз 4600 метр қашықтықты бағындырды. Олардың арасында 3 жасар бала мен 73 жастағы егде тартқан азамат та бар. Шара соңында бұқаралық спорттың дамуына сүбелі үлес қосып жүрген азаматтар марапатталды. Осы велошеруге қатысқан қауымның арасында темір тұлпарын велосипедке алмастырған депутаттар да бар. Сенбі күні мен міндетті түрде парламентке тек қана велосипед барамын. Мен ғана емеспін, қасында жаңа ғана Бегенеев азамат, мен досым, әріптесім, ол мен бірге тағы басқа. Бізде бір клуб бар, спортпен айналысатын шабандоз дейміз. Соның ішінде 12 депутат бар. Бүгін сол клубтың ішінде біз екеуміз, Андрей Анатольевич пен Бегенеев, мен екеуміз келіп отырмыз.